Put your ass. Олақтан салақ жақсы. Бекнұр, қалай өзгертесіз? Салақ жақсы дейсіз бе? Ай, жоқ, олақ жақсы дейсіз бе? Одан салақ жақсы емес пе? Жақсы қабылданады. Тағы да басқаша қалай жасауға болады? Яғни, мысалы, Диас мақал айтты, иә? Сол мақалда бар бір сөзді қатыстырып, әрі қарай жалғап кету керексіздер. Түсінікті ма? Кеткенше адам өлгенше ғана сыйлық. Аха. Ал? Сыйға сыра, сыраға бал. Сыйға сый. Сыйға сый, сыраға бал. Аха. Бала тілі бал, иә, барлығы білетін. Аха, жақсы. Бала тілі бал деді. Ал, алыңыздар. Бала қайсына салады? Қағазға қарамаймыз. Ар жақта Назымға. Болашаққа із қалдыру балықтан басталады. Балалықтан? Иә, балалықтан басталады. Аха. Баланы жастан, әйелді бастан. Аха, әйелді бастан. Ал. Жіберіңіз. Қалағанша емес, кез келгенге лақтырасыз. Әйел ермен, диқан жермен. Тамаша, маған. Әйел көктен түскен жоқ, ол еркектің анасы, еркек жерден шыққан жоқ, әйел оның анасы. Әділхан. Жалпы өздеріңіздің жауаптарыңызға қарап, қандай түйін шығарасыздар? Кері байланыс. Әділхан. Әртүрлі тақырыптарда мақал Иә, күрделі тақырыптарда не істеу керек мақалдар. Иә. Тағы да. Ал сіздер, сіздердің жауаптарыңыз қанағаттанарлық болды ма бүгін? 40% болды, 100%, 40, 30. Меніңше. 45, 50. Өсіре береді енді Диас. Жақсы, ынта болса адамда негізі қиын іс жоқ ғаламда, иә? Талпынып көру керек.